өздері жазғы демалысы шетелдің қай мемлекетінде өткізген екен? Жолға велосипедпен шықсам ба, әлде ұшақпен жетсем бе екен деген сауалдарға жауап іздеп отырғанымызда біздің студиямызға сонау Ұлыбритания астанасы Лондон қаласына велосипедпен саяхаттауға шығып, Қызылордаға дейін аман есен келіп жеткен велосаяхаттаушылар Амир Назир және Абузар Казми келіп жайғасты. Олай болса сұхбатымызды осы кісілермен жалғастырсақ. Қайырлы күн, көңіл күйлеріңіз қалай? Қызылордаға қош келдіңіздер. Good morning, welcome to Kazakhstan. How do you meet? We are happy to be in Lodra and Kazakhstan, and we feel very well, thank you. Біздің көңіл күйіміз өте тамаша. Қызылордаға келгеніміз үшін өте қуаныштымыз. Сіздерге көп рахмет. Біздер өте қуаныштымыз. Жалпы Ұлыбританиядан саяхатты қай кезеңде бастадыңыздар? When did you start your traveling? We started our journey on the 28th of February 2015, so 2.5 months ago. Did you have some problems with weather because that it was in winter? Yes, when we first left England and through Europe, the weather was very cold and it was also raining a lot. So we suffered a few thunderstorms and cold winds every day until we entered Asia. Осы біз Европадан шыққан кезде осы ауа райына байланысты көп қиындықтар туындады. Себебі Европада күн өте суық болды, жаңбыр өте көп жауды, бірақ осы Азияға жеткенге дейін сол қиындықтармен күресіп келдік. Бірақ Азияда ондай қиындықтар болған жоқ, иә? But in Asia you don't have such kind of problems, yes? No, in Asia the sun and the desert is causing us problems, but not the rain and the cold. Бірақ Азияға келгеннен кейін көп қиындықтар ол күннің ыстығына және желге байланысты ғана болды, бірақ суыққа байланысты ешқандай қиындық болған жоқ. Неліктен осы датаны көрсеңіздер, сосын неліктен осы маршрутты таңдадыңыздар негізінен? Why did you start in this day and why did you the aim of this traveling? So we started, we wanted to finish and start this year. So we started in 28th of February and we have 10 months to finish the challenge in December 2015. The aim, the reason